Армысыздар, құрметті көрермен, бірінші Қарағанды телеарнасында жаналықтар студияда Айжарқын Аспандиярқызы. Алдымен күннің айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Облыс әкімі Ермағанбет Бөлекбаев Балқаштағы апатқа байланысты қызметтік тергеу жүргізуді тапсырды. Себебі онда орталық құбыр жарылып, халық сусыз қалып отыр. Елімізде қызылша ауруы өршіп барады. Қарағанды облысы дертін таралу қаупі жоғары аймаққа енді. Ашаршылық туралы Смағұл Елубайдың «Ақ боз үй» романы желісі бойынша түсірілген фильмі көрерменге жол тартты. Сарыжайлау кинотеатрында аталмыш туындының тұсаукесері өтті. Облыс әкімі Ермағанбет Бөлекбаев Балқаштағы апатқа байланысты қызметтік тергеу жүргізуді тапсырды. Аймақ басшысы себептерін анықтап, мұндай жағдай қайталанбау үшін барлық қажетті шараларды қабылдауды талап етті. Айта кетсек, Балқаш тұрғындары 3 күннен бері суық сусыз отыр. Оған басты сорғы стансасы маңындағы апат себеп болды. Балқашқа жұмыс сапары барысында Ермағанбет Бөлекбаев апат болған жерге барды. Содан кейін қалалық мәслихат депутаттарымен кездесуде жағдайды талқылады. Сонымен қатар облыс әкімі коммуналдық қызметтердің жабдықтарын ескіруіне қатысты мәселеге және құрылғылар тапшылығына назар аударды. Почему его не проверяют? Балқаш су басшылығы өзінің қабілетсіздігін көрсетті деп санаймын. Белгілі болғандай, қақпа клапаны осы уақытқа дейін судың астында болған. Неге тексерілмеген? Мекеме басшысының атқаратын лауазымына сәйкестігін қарастыру тапсырамын. Қызметтік тергеу жүргізіңіздер, жобаны көтеріңіздер. Егер қателер болса, бәрін түзету керек. Барлығын екі рет тексеріңіздер, әрекет етіңіздер. Бұдан бөлек жиында курорттық аймақтың болашағы талқыланды. Балқаштың әлеуметтік экономикалық дамуының 2023-2027 жылдарға арналған кешенді жоспары әзірленген. Маңызды міндеттердің бірі туристер ағынын арттыру. Ол үшін инфрақұрылымды жақсарту қажет. Биылғы жылы қала жағалауын абаттандыру басталады. Здесь вы должны, я просил бы вас, чтобы вы прямо обеспечили общественный контроль за реализацию этого проекта. Ақша бөлінді, оны уақытында бастау керек. Жұмыстың сапасын қадағалаңыздар. Кабинеттеріңізде тыныш отырудың қажеті жоқ. Сыртқа шығып, мұқият бақылаңыздар. Сонымен қатар аймақ басшысы күрделі жөндеуді қажет ететін бұрынғы колледж ғимаратын аралап көрді. Содан кейін шаһарда салынып жатқан үйлердің сапасын да тексерді. Биыл қалада кезекте тұрғандар үшін 2 көп қабатты үй тапсырылуы тиіс. Қарағанды облысы қызылшаның таралу қаупы жоғары аймаққа еніп отыр. Қазіргі уақытта өңірде вакцинация алмаған 2000-нан астам тұрғын бар екен. Қызылша ауа арқылы жұғатын дерт. Осыған байланысты дәрігерлер дер кезінде вакциналу қажеттігін айтуда. Облыста 1 наурыздан бастап тұрғындарды инфекцияға қарсы қайталама иммундау жүргізілуде. Бүгінде 900-ден астам адам екпе алған. Болжам бойынша Қарағанды облысы қызылша ауруының даму қаупы жоғары аймаққа кіреді. Қызылша вирустар тудыратын жоғары жұқпалықпен сипатталатын ауру, ауа тамшыларымен беріледі және вакцина алмаған адамдарға 100% қауіпті. Науқас бөртпе пайда болғанға дейін 4 күн бұрын және 4 күн ішінде жұқпалы болып, басқаларға қауіп төндіреді. Қызылша пневмония, энцефалит және басқа да асқынуларымен қауіпті. Бұл науқастардың мүгедектігіне әкелуі мүмкін. Бүгінгі күні өңірде профилактикалық екпеден шамамен 500 бас тартқандар бар көрінеді. Қазір олармен түсіндіру жұмыстары жүргізіліп жатыр. Вакцина 1 және 6 жастағы балаларға жасалынады. Ал қызылшамен ауыратын науқаспен қарым-қатынаста болған 30 жасқа дейінгі егілмеген адамдар науқас анықталған сәттен бастап алғашқы 72 сағат ішінде шұғыл түрде вакцина алуы тиіс. Қызылшаның нақты емі жоқ. Уақытылы вакцинация қызылшаның алдын алудың жалғыз сенімді құралы. Республикада қызылшамен ауырғандардың 70%-ын екпе алмаған 14 жасқа дейінгі балалар құрайды. Сондықтан ата-аналарға өз балаларында қызылшаға қарсы вакцина алмаған жағдайда тіркелген орны бойынша медициналық ұйымда екпе алуды ұсынамыз. Еске сала кетсек, облыста қызылшаны жұқтырудың 3 жағдай тіркелген болатын. Қарағандыға инфекцияны Түркияның кәмелетке толмаған азаматтар әкелген. Санитарлық дәрігерлердің айтуынша, бүгінде ошақ жабылып, жаңа жағдай анықталмаған. Айжарқын Сейсен, Дастан Шанин, 1 Қарағанды телеарнасы.
Сәуірдің 7-сі дүние жүзілік ден саулық күні аталып өтіледі. Ондағы мақсат – халықты саламатты өмір салтын ұстануға шақыру. Бұл күні Қарағанды облысының барлық емханаларында ашық есік күндері ұйымдастырылды. Қаламыздағы нөмірі 5-ші емхана аталмыш іс-шараға орай емделушілерді қабылдады. 1948 жылы дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы құрылды. Кейіннен бұл күн дүниежүзілік денсаулық күні ретінде аталып өте бастады. Осы мерекеге орай Қарағандының барлық емханаларында ашық есік күні өтті. 5-ші емханада 410 маман еңбек етеді. Оның 26-сы профилактикалық жұмыстармен айналысады. Бұл күні 5-ші емхана дәрігерлері емделушілерді жолдамасыз және тегін қабылдады. Бүгінгі ашық есік күніне орай 5-ші емхананың пациенттері мамандырылған көмек алуға мүмкіншілік бар. Және де пациенттер қан болмаса холестерин анализдерін экспресс түрінде талдауларына болады. Дәрігерге дейінгі кабинетіне жүгініп, сол анализдерді тапсыруға мүмкіншіліктері бар. Дәрігерлер, әрқайсымыздың басты байлығымыз денсаулық және сол режимді қатаң сақтау керек екенін еске салады. Жоспарлы скринингтерді өткізіп алмау қажет. Ауырсыну басталғанда мамандарға уақытылы хабарласыңыз. Өйткен ауруларды емдеуден көрі алдын алу оңай дейді мамандар. Жаңабек Нар, Исмаил Әбдірәсіл, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағандылықтарда Қазақстан президенті Тоқаевтың парламенттің сайлаудан кейінгі бірінші сессиясындағы мәлімдемесіне өз пікірлерін білдірді. Айтуынша, парламенттің осы құрамынан үлкен үміт күтеді. Енді заңдарға тиісті өзгертулер енгізіліп, нақты шешімдер қабылданатына сенімді. Бүгінде елімізде саяси тұрғыда елеулі өзгерістер енгізіліп жатыр. Алайда экономикалық, әлеуметтік, идеологиялық тағы басқа салаларда атқарылатын көптеген жұмыстар әлі де кезек күтіп тұр. Енді үкімет пен парламент елдегі дағдарысын алдын алып, экономикалық тиімді шешімдерді сөз жүзінде ғана емес, іс жүзінде де жүзеге асыру керек. Қазір тапсырма беріліп отыр. Зерттеулер жүргізіліп отыр. Енді әрине мониторинг болу керек, жаңағы сараптау жұмыстары жұмыс істеу керек, жаңағы бақылау жұмыстары жүріп жату керек. Қазіргі кездегі әлемдегі жаңағы геосаяси өзгерістер, оның жаңағы экономикалық өзгерістер болып отқан экономикалық дағдарыстардың барлығы әсер етеді бізге. Соның бәрін алдын алу жұмыстарын жүргізу керек деп ойлаймыз. Сарапшылардың пікірінше, мәжіліс пен барлық деңгейдегі мәслихаттарға Аманат партиясының өкілдері көбірек өткізілсе де, арасында өзге партиялар мен мажоритарлы үлгімен өткен депутаттар да бар. Бүгінде жасалып жатқан реформа бар салаға қатысты. Әлеуметтік аз қамтылған топтарға мемлекет дұрыс көңіл бөлу керек. Елдегі тұрақтылықты сақтап, демократияландыру іс-шараларын тиімді үлгіде іске асыру қажет. Осы реформалардың бәрін іске асыру үшін елімізде 100-ден астам этномәдени бірлестіктер бар, этномәдени жаңағы ұлт пен ұлыстар бар. Солардың барлығы тұтас бейбітшілікте өмір сүріп, жаңағы бір жерде бір еңбек пен бір шаңырақтың астында достықтың арқасында үлкен жетістіктерге жету керек деп ойлаймын. Еліміз, шаңырағымыз, жаңағы керегеніміз кем боп, бір тұтас мемлекет болу ол міндет түрде маңызды. Қазіргі таңда үкімет жиындары мен парламент отырыстары онлайн арқылы көрсетіледі. Сондықтан ол азаматтар халықтың талаптарына сай бәсекеге қабілетті деңгейде жұмыс істеу қажет. Мажоритарлы сайланған депутаттарды сайлаушылар қаламаса қайтарып алуға да мүмкіндік бар. Шын мәнінде ол айтылғандар жүзеге асса, жұмыс істемеген депутаттар мандатын тапсыруы тиіс. Жаңабек Нар, Исмаил Әбдірәсіл, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ал бізде шағын жарнама, арнамыздан алыстамаңыздар. Ақпаратты хабар тарату демеушісі Еламет компаниясы мен Алмак Плюс физиотерапиялық аппараты. Алмак Плюс артрит, артроз және остеохондрозға көмектеседі. Артриттің, артроздың, остеохондроздың өршуін жеңілдету және ұзақ мерзімді тұрақты ремиссиясын сақтауға қабілетті. Буындар мен омыртқаның ауырсынуын жеңілдету және қабынуды азайту үшін қолданылады. Жедел кезеңде қолдануға рұқсат етілген жалғыз физиотерапиялық құрылғы. Қаланың дәріханаларынан сұраңыз.
Хабарымызды жалғастырамыз. Сарыжайлау кинотеатрында «Ақ боз үй» фильмінің тұсаукесері өтті. Еске сала кетсек, елімізге белгілі актер Қайрат Кемалов басты рөлі үшін ең үздік ер адам бейнесі жүлдесін жеңіп алған еді. Қорқыт Ата кинофестивалі Түркияның Бурса қаласында өткен болатын. Ақбозы толықметражды фильмы өткен жылдың наурыз айында жарыққа шықты. Бүгінге дейін тұсаукесер көрсетілім Астана, Алматы қалаларында өткен. Осы жолы Қарағандыға табан тіреді. Кино Смағұл Елубайдың Ақбозы романының желісі негізінде түсірілген. Шығарманың монтаждау жұмыстарына бір жыл уақыт кеткен. Туынды жайында автор құрансыз, дұғасыз қазақ даласында шашылып қалған қандастарымыздың басына қойылған белгі дейді. Ал фильмнің режиссері белгі таспагер Смағұл Елубайдың ұлы Бегар Селубай. Сюжеті 30-шы жылдардағы ашаршылықты қамтиды. Деректерге сүйенсек, сол кезеңде 5 миллионнан аса қазақ құрбан болған. Оқиғаның басты кейіпкерлері Пахрадин мен Сырға. Туынды ел басына түскен нәубетті бір әулеттің тарихы ретінде баяндайды. Кино кітаптың 5-ші тарауының желісімен ғана түсірген. Алайда бұнда бүкіл қазақтың зары жатыр дейді түсірілім топ. Фильмде бірқатар жаңа есімдер де аталды. Соның бірі Алматы облысы Қаскелең ауданындағы Жастар театрының актері Айдар Асарбай. Бұл кітапты мен 5 жыл бұрын оқығам. Әрбір енді кім қалай оқитынын білмеймін, мен кітапты оқысам, ішіндегі бір кейіпкерді тауып алам да, өзімді орнына қойып оқимын. Шегені оқыған кезде, Ақбозыйды оқыған кезде, мен шеге болсам, Хансұлуға қалай ғашық болар едім деп бастап оқыған едік. Енді Алланың бұйырғанымен бір 5 жылдан кейін осы киноға түсіп отыр екенбіз. Режиссермен мен жұмыс істеп көргенмін осыған дейін. Бұл кісі кинодан, текстан бастамайды. Ең бірінші камераға үйретеді, құмда былай жүргізеді, былай жүгіртеді. Өзімен кәдімгідей тілдесу оңай болған кезде бастап, шынымен кино түсіре бастайды. Оған дейін проходкалар түсіреді бұл кісі. Бұл кісінің кино түсіру тәсілін білем, Смағұлағаның жазу тәсілін де білем, өте жақсы жұмыс істедік деп білем. Аталған кеш Қарағанды жұртшылығын бір марқайтты. Дәл осы күні Сәкен Сейфуллин театрының актері, Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері Қайрат Кемалов Түркиядан жеткен ең үздік ер адам бейнесі жүлдесін қолына алды. Еске сала кетейік, Қорқыт Ата кинофестивалі өткен жылдың қараша айында болған еді. Бүгінгі мынау залға жиналып отырған қауым, мынау біздің үлкен апаларымыз бар, ағаларымыз бар, облыс басшылығы бар, мәдениет басшылығы бар, біздің соңымыздан ерген іні қарындастарымыз, халқымыз, еліміз бар. Ойпырмай Қайрат ағамыз осындай бір киноға түскен екен, үлкен бір халықаралық дәрежеде үлкен сый сияпатқа ие болған екен деп бүгін тайтаяқтарыңызға алмай келіп отырғандарыңызға көп рахмет. Бұл фильм Сарылау кинотеатрында және бір аптағана кинопарк кинотеатрлар желісінде көрсетіледі. Алдағы уақытта көрермендер легіне қарай уақыт мерзімін ұзарту жоспарда бар. Айзада Серікқызы, Лұқырана Есмақаев, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. 7 сәуір тәжік ауған соғысында қаза тапқан жерлестерімізді еске алу күні. Осыдан тура 28 жыл бұрын бауырлас елдің топырағында қазақ батальоны ерлікпен жан тәсілім еткен болатын. Қаламызда жыл сайын оларды еске алу мақсатында түрлі іс-шаралар өткізіледі. Естеріңізге сала кетсек, 1993-2001 жылдар аралығында тәжік ауған шекарасындағы ахуал өршіп, тәуелсіз мемлекеттер достығына кіретін елдер бауырлас елді қорғауға Тәжікстан мемлекетіне жаулар мен есірткі қару-жарақ кіріп кетпеуін қамтамасыз еткен. Алайда Пшихавр шатқалында 17 отандасымызға шабуыл жасалды. Содан бері елімізде 7 сәуір ерен ерлікпен қаза тапқандарды еске алу күні болып есептеледі. Алайда сол ұрыста 5 сағаттық кескілескен шайқаста тағы 33 жауынгеріміз жараланған болатын. Жыл сайын тәжік ауған шекарасындағы соғыстың ардагерлері достары мен бауырларын еске алып, тағзым етіп ескерткішке барып гүл шоғын қояды.
Дидар Халхатайгызы, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Шоколадтан әзірленген өнер туындысы. Шахарымыздағы облыстық тарихи өлкетану музейінде Шоколандия көрмесі өтіп жатыр. Онда тәтті өнімнен жасалынған түрлі мүсіндерді кездестіруге болады. Экспонаттарды тамашалап қана қоймай, балаларыңызды ойын алаңдарына кіргізіп, арнайы шеберлік сабақтарына қатыстыра аласыз. Толырақ келесі бейнесюжетте. Бір қарағанда бұл қарапайым зат болып көріну мүмкін, алайда мұның барлығы табиғи өнімдер мен арнайы қоспалардан әзірленген. Кәдімгі пингвин, ит, бүркіт, спорт кубығы, футбол добы, фортепиано, жеміс-жидек пен көкені салынған себеттер. Осының бәрі тәтті саңқыған таза табиғи шоколадтан жасалған, сырты италиялық глазурмен қапталған. Шынайы шыққандығы соншалық, оның шоколад екендігіне сену қиын. Выставка у нас проходит в Караганды не впервые. Біз Қарағанды өңіріне алғаш рет келіп отырған жоқпыз, дегенмен бұл жолы келушілерге ұсынатын экспонаттарымыз көп. Шоколад тек қана жейтін өнім емес, сондай одан түрлі заттарды жасауға болатынын көрсеткіміз келеді. Бұл да бір өнер түрі, сондықтан барлық тұрғындарды біздің көрмені тамашалауға шақырамын. Шоколадтан бұйым жаса оңай шаруа емес. Оған шыдамдылық түптеп келгенде ыждахаттылық керек. Сонда ғана көпшілікті таңғалдыратын дүние пайда болады, дейді ұйымдастырушылар. Әр экспонаттың арнайы қаптамасы болмаса, бұл заттардың пішіні тез бұзылатын көрінеді. Сондықтан оны тасымалдағанда аса абай болған жөн. К сожалению, шоколад очень хрупкий инструмент. Өкінішке қарай шоколад тез сыңғыш өнім болып келеді, сондықтан онымен жұмыс жасау өте қиын. Бірақ қаладан қалаға тасымалдайтын белгілі бір температураны ұстап тұратын арнайы қораптарымыз бар. Біздің көрме халықаралық болып саналғандықтан ТМД елдерінде аралаймыз. Жалпы бұл жалғыз жоба емес, алда торт көрмесінде де сіздерге қонаққа келу жоспарымызда бар. Шоколад көрмесі үш залға бөлінген. Алдымен келушілер тәтті өнім туралы түсірілген қысқаметражды фильмді тамашалайды. Онда шоколадтың тарихы, жасалу техникасы мен дайындалу әдісі көрсетіледі. Содан кейін түрлі мүсін орналасқан алаңмен танысуға болады. Ал үшінші ойын бөлмесі. Мұнда балалар шеберлік сабақтарына қатысып, өз қолдарымен бұйым жасайды. Бұдан бөлек шоколадтан ауыз түюге де болады. Көрмеге келген ата-аналар мен балалардың қуанышында шек жоқ. Тіпті кішкентай бүлдіршіндердің таңданысын жасыру мүмкін емес. Фигуры шоколада, они очень классные. Біз көрген туындылар сондай керемет жасалған, сонымен қатар бізде шеберлік сыныбы болды. Және де оның алдында дегустация болды. Бізге ұнады, маған ең қатты ұнағаны пингвиндер, иттер, періште және пианино. Жалпы мұндай шоколадтың жарамдылық мерзімі 5 жыл, сондықтан экспонаттарды үнемі жаңартып отырады. Айта кетей, халықаралық көрме сәуірдің 16-сына дейін жалғасын табады. Ендеше сіз де тәттілердің таңғажайып әлеміне еніп, көрмені тамашалауға сығыңыз. Айжырқын Сейсен, Исмаил Әбдірәсіл, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қасиетті жұма күні келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер қандай да бір қызықты ақпаратпен бөліскілеріңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 телефоны бойынша хабарласуыңызға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан да тамашалай аласыздар. Бірінші Қарағанды телеарнасы қосулы болсын.